Бәрі жиналдық қой, да? Құрметті жиынға қатысушылар, енді сіздердің өтініштеріңіз бойынша қайтадан кездесіп жатырмыз. Біздің мақсатымыз осы Қазақстанда бәрі азаматтардың сұрақтарын шешсе деген ойда. Енді бағанағы облыстың әкіміне хабарласақ, сіздерді көреміз. Қалалық әкімдікке барсақ, сіздерді көреміз. Кейін бір жерге кездесуге барсақ, сіздерді көреміз. Бұдан сіздерге де жақсы болып қалған жоқ, бізге де жақсы болып қалған. Сіздердің мақсаттарыңызды білеміз. Отбасылық проблеманы шешу, одан кейін басқа ешнәрсе жоқ, керек емес екенін онда біз білеміз, жақсы білеміз. Бірақ мына жерде бір нәрсе бар, шешілмей жатқан. Ол пәтерлерді үйлестіру талаптары. Даже біз бүгін береміз деп, бағана біреу келіп кілт алып кетемін деген кезде береміз деп бергенмен де ертең оны қайтып алып қою мүмкін, егер заңсыз болады. Мына жүзтүрі бастығының орынбасары отыр, ал бастығы қазір уақытша қамауда. Енді оны жасыратын түрі жоқ, бәрі информацияда жүр. Енді ол мынандай біреуге артып беріп қойып алып қоймыз, қазір тергеу жүріп жатыр. Кінәсі ойлаймын жоқ шығар деп, уақыт көрсетеді қалай болады. Сондықтан бұл жерде алдыңғы сол қателікпен беріліп кетті деген азаматтардың бәрі де қайтадан алынды. Ол бізге керек жоқ. Бізге тек қана алған үйлеріңізде бақытты өмір сүріп кетсеңіздер. Ешкім үйлерді алып алып біреуге тапсырып беру деген жоқ. Бізде үш категорияға қазір мынау президенттің май айында 40 мыңдай квадрат метр үй беріледі делген әртүрлі бағыттармен. Біздің мына категорияны бәрін қарап шыққан кезде ең басты бағытымыз ол бағанағы үйді алып жалға құлағына жетпейді, басқаша болып жетеді. Ол әкімшілік келген адам бәріне кілт тақат беріп жатыр екен деді. Ондай жоқ, міне беттеріңіз бәрі отыр, қазір сұрақ қоясыз. Бәрі беттеріңіз отыр. Кілтті тек қана құжаттар дұрыс болған кезде. Араларыңызда біреуі айтып жатыр кеше маған, неғып сендер анаға беріп қойыңдар. Бүгінгі күнге тегін тарқату басында 4 адамға анау инвестор арқылы берілген. Ол кезде жерде проспектшінің бірінші левке, бірақ оның екеуі мына друзья дедіна недосоры әлі төлемей жүр ақшасын. Анау алған адамдардың әлі подвал просын, анау төлемей қойса біз оларды барып мәжбүрлеп төлеткізе алмаймыз. Ол өзіміз жеке қалыштық. Ал егер ақырын төлемесе біз оларды шығаруымыз керек. Ана екеуіне төледі, бірақ енді оның жағдайы өте қиын. Әйел 4 баласының екеуі инвалид, күйеуі инвалид, енді жағдайы қиын болған дейді. Бірақ оны біз ұсынған жоқ, солай шешілді басында. Ну как лотерея сияқты ғой. Бұдан былай қарай ондай бізде мүмкіндік жоқ. Ол қайсы біріне қазір 6 миллионнан бере беріңдер, мыналарға тағы тергеп тақат береді. Ондай қазір мүмкіндік жоқ. Сразу басты ашып айтайын, мынау телевидениеда бәрі естісін, сіздер деп көрсін, мен деп көрсін. Үйді не үшін сұрап жүр бұлар? Ертең айтады, мынау алды ма, алмады ма? Алған болса қалай алды? Сіздер оны кезде біреу айтты, шақыр десеңіз қазір шақырып береміз, мына адамдар алдамайды, Гауһарға беріңдер дейді. Берген жоқпыз. Ол уақытша кіргіздік, бірақ ол құжаттарын қазір жинап жатыр. Первоначальный взнос, одан кейін мына требование бойынша 6 ай бір жерде жұмыс істеу керек. 6 ай. 6 айдан кейін алмағаннан кейін жұмыс істеп кетесіздер ма, кетпейсіздер ма, уже сіздің проблема. Самый главный вопрос, банк ол үйді алып қоя алмайды. Алып қою үшін сіздер төлемеуіңіз керек. Бірақ сіздер қазір бір уақытша үйге төлеп тұрсыз тұр ғой. Лучше сол үйге төлеңіздер, өздеріңіздің аттарыңызда қалады. Соған бәріміз көнуіміз керек. Бұл жерде қанша айқайлайық, қанша ұрсайық, мен әкіммін, мені жұмыстан алып тастасын, бірақ заңсыз мен қол қоймаймын. Лучше мен жұмыстан кетейін, мына кісі кетсін, бірақ заңсыз біреуге беріп ертең мынаның бұрынғы бастығы сияқты бағана үстінен тергеу жүріп сіздердің үйіңізді тартып алып қойып, бұларды тергеудің астына салып қоятын менің ондай құқығым жоқ. Сразу түсіндіріп өтемін. Ана спонсорлардан алдық, бірақ ол спонсорлардан мен мысалға бірінші первоначальный взнос кімде бар, ол бірінші өтеді. Кімде жоқ, біз көмектесеміз, екінші өтеді. Үшінші өтетіндер бағанағы платеж способностьті анықтау үшін кредиттері бар. Оны әрқайсысы бөлініп беріп, кредитті алған өздеріңіз. Біз көмектесуге дайынбыз, егер көп болмаса. Ал егер көп болса, онда біз біреудің ақшасын алып сіздің кредиттерді жабуға мен де арнамызды жібермейді. Олардың да адам ерте менен сұрайды, неге олар кредит алады, сендер менен ақша алып олардың кредитін жауап бересіңдер. Ол как будто мен өзіме алып қойған сияқты болып тұрады. Сондықтан бірінші өтетін мәселе осы. Первоначальный взнос осы жерде бар адамдар өтініш. Первоначальный взнос бар адамдар банктен счетын ашып, банктан платежін алып, кілтті алып барыңыздар да сол жерде тұрыңыздар.
Алтайдың ішінде банағыдай фашизмді анықтап, Алтайдың кейін өздеріңіз артыңызға 2% өшін не жасалып, 200% деген ол солша жыл тұрып 320 мыңдайға переплата болады. Ол көп ақша емес, сен біреуге қазір төлеп тұрсыңдар, 40 мың, 50 мыңнан, 70 мыңнан төлегендер бар ішінде. Біреуге бірақ, ол өздеріңізге емес. А бұл үй өздеріңізде қалады. Ең бастысы сол. Ертең сіздердің мына өсіріп атқан балдарыңыз сол үйде қалады. Ертең жағдайыңыз дұрыс болып барса, ол сатасыз да үлкен үй аласыз. Бірақ қазір қолдағы кішкентай балапан, сен аспанда ұшып жүрген жоқ үлкен үй. Ол соған келісуіміз керек. Айқай шуменен бір-бірімізді мына жұмыс істеуге мүмкін болмай кетті қазір. Мыналар енді жұмыс істеп жатырмын, осы жерде отырмыз. Оның орнына ана жақта әр адамның сұрақтарын шешу керек еді. Содан кейін енді болып жатсақ, мына мақпал шағайындағы вопростармен шауып барамыз, ол акиматқа, ол әкімдікке шауып барамыз, прокуратураға, прокуратураға шауып барамыз, өзімізге сүйтіп-сүйтіп арада жүрміз. Сіз өткенде аналарға тағы кездестік қой. Кейін келдіңіз комиссияға. Мені просто бұрын мамам қайтыс болды, аяқ астында иман сабаы. Содан деген кредит аламын да, содан төлей алмай қаламын. Сіздің күйеуіңіз бар ғой? Айтпайды, төлей алмай қалдым да, сол бірақ жаптым. 2016-да жаптым, бірақ ол историяда бұзылды ғой. Бұзылып кетті. Естідіңіз ғой, бұрынғы бұзылғанда дешек, қазір кейін кезде егер жабылған болса қазір бар, бірақ уақыт болып төлеп отыр, бірақ апам менің атымнан алды да жақында. Енді мен күйеуім. Сіз қандай адамсыз? Апаңыз сізді артыңыздан алады. Сол жауып тастаймын деді ертең. Жауып тастайсыз. Сұрағымды қойып тастайын деп едім ғой. Енді мен деген жолдасым 50 мыңын алады. А? 50 мыңын алады. Не қызарды ғой? Былай не төлеп отыр жаңа. Единный салық ғой, не бар ғой? Қазір деген салық төлеп отыр қаймай. Енді мен қандай бір счет ашып кетті, кешегіде ашты мен ішіне. Первоначально салық дейді, үкіметтен көмек бола ма сол первоначально? А? Мен жаңа Айдашова ханымға алдында барғанда айтты ғой, жаңағы 350 мың қалса біз көмектесеміз деп. Сонда соны сұрайын деп едім ғой. Өзі сізге түсіндіріп айтып жіберді ғой. Первоначально саласыз, келесіз, банктен өтесіз, бірақ күйеуіңіз анау ол сана алмайды дейді, иә? Мен кеше сізді налог управлениеге жібердім. Сол жаққа сіз айттыңыз, жолдасында ИП бар дедіңіз. Сол ИП-мен арғанай жұмыс жасады. Сол енді ИП-мен сол арғанай банкпен сөйлесіп, 6 ай жұмыс істеңіз, сосын любой программа өтесіз деп айтты. Бірет, тем более паузы. Мынау жиналып келген кезде, егер бір программаға тура келмесе, мына жігіттер бар, әдейі телевизия түсіріп жатыр, ертең көрсетеміз. Егер правилаға тура келмесе, бере алмаймыз. Потому да жұрттың бәрі келіп жатыр да естіп, о, мына жерге келіп шулап келсең, бере салып кел деп. Бере алмаймыз ол, енді атып тастайды бізді. Понимаете? Оларды заң бұзылмайды. Сол мен сұрап отырмын. Сондықтан күйеуіңіз ИП-сі қайтып азамат етсін, өзіне өзі айлыққа шешсін, пенсионды төлесін, сөйтіп келсін. Пенсионды ана немен төлеп отыр қазір ана мамен. ИП тіркелсін дейді. Ал ол 6 ай жоқ қой, мен қақта аламын ол 6 ай. Енді алай болады ғой, істеремін деген негіз. Сіз де бәрі бір полуторкке бармайсыз. Қазір мен бір тектіріп жатырмын да. Мен ғой өткен қорқытты сіздің қайтып тұрмын. Айтып тұрмын. Бірақ келген жоқсыз. Не аламыз барғанда түсінікті ғой, что? Күйеуіңіз істесе істегісі келмейді. Неге істегісі келмейді? Енді істесін де енді неге екі аяқ сау, қол сау, енді істесін де енді неге істеді? Просто несі жоқ оның, дипломы жоқ, менде де жоқ андай. Дипломы жоқ адамда болып жатқан жоқ қой, оларда жұмыс істеп жатыр. Жұмыс істеп жатыр, осы уақытқа дейін мен сіздерді алдым. 90 мың теңгелік жұмысқа барғанын болса алайық. Шақырады ешкім осындай жұмыс. Ақасына қуып жұмыс шақырайды. Астына барасыз, бақсыз. Ана счетыңызға біз первоначально бірақ полуторка. Бұйырған жарайды. Официально істемейміз. Колхозныйдан техничкалық істейміз. Жоқ, колхозный мекен. Официально запорт кетті. Сіз ана данныйларды жазба ғой. Колхозный кім жоқ? Мақсат Мақсат айтшы. Данныйын алсын да. Сізге шақырма оны. Белгесейші. Мирас. Смағұлова Гүлназира. Гүлназира. Жаңа апайдың данын жазып аласыз. Мынау колхоздың рыноктары елем алған ғой. Соған айтасың, қабылдасын. Ана справка официально жұмысқа болады. А брат, барып первоначально біз комиссия шығарып жүргендерге. Рахмет енді мынау жүргіземіз деші бітіріп тұрсаңдаршы қайта қайта келеміз он рет болып келген. Бір уақыт Сіз өзіңіз артыңызда сөйлеп отырсыз, мынандай фамилия деп есептеңіз. 90% адамның айлығы фамилиясы сіз үшін керек сияқты екен. Бірақ вообще қараңыздаршы қыздар,
мынандай бір мәселе. Сіздер келесіздер де бар жоқ отделде бір адам жұмыс жасап отыр. Төрт адам сіздердің құжаттарыңызды қабылдап отыр. Әрқайсыңыз келіп 5000 документ түсті. 5000 адам келіп күнде бізге қабылдауға келесіздер. Маман сіздердің ақшаларыңызды аудара ма, құжаттарыңызды қарай ма, әлде сіздерге жауап беріп отыра ма? Сіздер мамандарға күнделікті сіздердің тиісті жәрдемақыларыңды аудару үшін, құжаттарыңды тексеру үшін түнімен сағат 2-3-ке дейін отырады. Ол адамдардың да мемлекеттік қызметшілердің оның да отбасы бар, оның да баласы бар. Олар соған жауапты. Сол себептен қазір сіздерге телефондарыңызға SMS сообщение келеді. Шетінен құжаттарыңыздың бәрін рәсімдеп, бір-бірлеп, уже бір-бірлеп емес, 10 адамнан, 100 адамнан ақшаларыңызды аударып отырмыз. Бірақ сіздер қайта-қайта айналып келіп, бір адам күніге 5 адамның қабылдауына мен сіздерді әдейі арттарыңызда қарап отырмын. Директор центр зайнысқа қабылдауға барасыңдар, маманға қабылдауға барасыңдар, замға қабылдауға барасыңдар, отделда отырған специалистке қабылдауға барасыңдар, сосын маған кіресіңдер. Әрқайсыңыз жоқ дегенде 15 минут уақыт аласыңдар. Сонда ойлап қараңдаршы, сіздердің құжаттарыңды біз қай уақытта рәсімдейміз? Сіздер өздеріңіз кінәлісіздер, қазір сіздердің ақшаларыңды уақытылы аудара алмай отырғанымызға. Сіздердің ақшаларыңызды кешегі демалыс күндері біз ақша аудара алмаймыз. Банктер демалады. Банктер демалады. Бұнына дейін банктер демалады. 25 майға дейін бәріміз майдың пособиесін алып, апрель майдың пособиесін алып қоясыңдар. Басқандай ғана уақыт қалды. Тек бізге жұмыс істеуге мүмкіндік беріңіздер. Болды, басқа ештеңе қажет емес. Олар білем. Сізге азық берді. Құжат документтерді тезірек бітіріңіз. Мына апайларды шетелден шақырдық. Қайтып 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 сөйтіп отырып қазір ақшаларды алдырады. Банктен банктен аласыздар. Орында тұрамыз. Алыс керек жоқ, бұл өкіметтің жұмысы. Бізде сол үшін қойдық. Аналарды былай қарағанда кілең айқайлай береді, бақыра береді деп былай көрінеді сіздерге характеристика қарап тұрып отырсаңыз. На самом деле біз де білеміз, алғыс айта аламыз. Қуана аламыз. Жақсы жаңалық естіп жатқан мына жерде көп аналар тұр ғой, бір-бір бөлме беріп әйтеуір жаңалық естіп жатса да бәрі ішіндегілердің айтқысы келеді. Бірақ енді мынандай болып айқайлап жатыр деп бастаян сөйтіп ойлайсыздар да, сосын бәрі аналар қалада насамдаларда мәдениет тәрбиеде басында айттым ғой апайлар, мен бәрін басында айттым апайлар, бәрін түсінемін. Телефондарда айқайлаймын ол кісілерге да, бұлар бізде жылы сөзбен шығарсады. Мысалы бізде айдашова жолдасқа звондаймын жылы сөзбен. Жылы сөздің өзі бізге мысалы жемеу осы жүргенде жан айқайын. Мен бұл кісілерге де мақпал апай айтып бірақ кішкене бірнес тыныштық істеу керек. Артық айтсам кешіріңіз. Осы ситуациямен біздер кездесіп жатырмыз. Кәсіпкерлер сіздердің үйлеріңізге конкретно сізге сізге деп айтпай, продукты алып жаңағы жейтін тамағымыз жоқ еще қарғайды ғой. Сосын біздер кәсіпкерлерді сіздің үйлеріңізге жібереміз. Олар продуктын алып барады. Отбасындағы аналар бізге сендердің бүйткен майын, макаронын 5 тиынға да керек емес, маған орнына ақша бер деп айтады. Бұл кісілердің арасында жоқ. Давайте, давайте. Давайте, енді тағы сұрақтарды жұмыстан біз ары қарай жұмыстайық. Мен жолдасымды базада істейді, орталықта дворник иә, маған бір көмек керек. Үйім бар еді, қабақ ашып кетеді деп үшін кеше мысалы кеше үш күн барды ғой, иә үш күн барды, көрді, бағасы сөйлетін бәрін жіберді, иә өте мен бұл кісілер жағдайы дұрыс қой апай ағай дейді, мына жағдайы жақтарға көмектесейік те дейді, осы комиссия сондай заключение әкеліпті, иә иә. Қанша көмек керек? 100 мың теңге ма? 300 мыңдай болсын шығар, 600 сондай. Ойланайсың, кеше бірақ үш күнда барып келді да айтты, енді мына кісілермен салыстырғанда сіздерге мүмкіндік бар ғой, қазірі енді бәрі сөйлетті. Мен күйеуімнің аяғы сынған, белі сынған, бірақ сонда жылап жатқан жоқ, мені асырап жатыр да, мен айтамын 4 күн демалыс болдым, мен айтамын күйеуіме, айтамын базарға